16 жасқа дейінгі көрермендерге ата аналармен бірге көруге алейкум, ардақты ағайын эфирде маңызды мәселе бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы адамның жаны алланың аманаты деп аталады яғни өз өзіне қол жұмсау суицид туралы тақырып көтермекпіз бағдарламамыздың бүгінгі қонақтары алматы қаласы бекет ата мешітінің найып имамы бақытжан құралбайұлы және психолог алмас ақын ассалаумағалейкум алейкум. студиямызға қош келдіңіздер ал енді бақытжан сұрақты өзіңізден бастайық қазір соңғы ақпараттарға қарасақ сандарды сөйлетсек әлемде әр 40 секунд сайын өз өзіне қол жұмсау фактісі тіркеледі екен қазақстанда әр бір сағат сайын деген ақпараттар бар зерттеулер бойынша енді көп ақпараттарды ақтардым сөйтсем қазақстан алғашқы ондыққа кіреді деген алғашқы бестікке кіреді деген жасөспірімдер деген жөнінен бестікке кіреді деген де ақпараттар бар екен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпараттарына байланысты енді тіпті жақында мынандай оқиғалар орын алған бүкіл әлемде осы гуглдан ең көп адамдар интернеттен қандай сұрақтарды іздейді деген алғашқы бес сұрақты шығарған кезде соның бесіншісі қалай оңай өлуге болады деген ә, сауалдар Ең қатты сұралатын ә, оқиғалар осы орайда енді бақытжан сізден сұрайын дегенім бұл суицид дегеннің шариғатта үкімі қандай оны қаншалықты қауіпті ә, шариғаттың соған көзқарасын айтсаңыз не күтіп тұр ол адамды енді біздің түсінігімізде яғни өң, ө, рухани бір аш болған адамның түсінігінде қалыптасатын жағдай бұл бір қиыншылықтан шығатын жол осы суицид деп есептейді бірақ өкінішке орай бұл ешуақытта ешкімді қиыншылықтан шығаратын жол емес өйткені алла тағала құрани кәрімде ескерткен кезде не деді өз өздеріңді өлтірмеңдер алла тағала сендер үшін рахымды міне осы ескертуінің өзінде біздерге көп бір ғибрат тұр неге егер басыңа қандай да бір қиыншылық келсе басыңа қандай бір ауырлық түссе де сенің сен үшін рақымды болған раббың бар сол қиыншылығыңнан шығатын жолды раббыңнан сұрасаң сен жаңағы жол табасың өзің өзің қол жұмсама деп алла тағала ескертіп тұр ал енді жаңағы ақыреттегі жағдайына келетін болсақ пайғамбарымыз саллаллаху аалам бір хадисінде айтады бір сахабасы өзімен бірге соғысқа кіреді Қау. сонда сол сахаба туралы пайғамбарымыз салалаху х бұл адам тозақтық дейді Қау. сонда қасындағы адамдар ол кісінің сол соғыста өте қатты бір жаңа ал, жан алып жан берісер батырлықпен соғысқанын көреді кейіннен сол соғыста жараланып қайтыс болғанын көреді пайғамбарымыз салаллах айи келіп сахабалар айтады иә алланың елшісі сіз тозақы деген адам ол не болды соғысып дін үшін отанды қорғау жолында сондай соғысып жан берді ғой қалай ол тозақы болады деген кезде мүмкін емес ол тозақы дейді сонда жаңа кісіні іздеп барған кезде ол адам өлмеген екен жараланған енді ол кезде қазіргідей жаңағы ауруды басатын жаңағы дәрілер жоқ заман hmm. сонда сол ауруға шыдай алмай түнде өзін өзі өз өз қол жұмсайды hmm. міне сол адамды яғни ы ә, былайынша қарап тұрсаңыз пайғамбарымыз салллах лейхнің осы ескертуіндегі мәселе жаңағы мына қоғамда бізге қазіргі қиыншылықтардан дененің аурулары жаңа басқа нәрселерді жеңілдететін дәрілер пайдалана аламыз ал ол кезде ондай нәрсе жоқ кездің өзінде жанын жет бара жатқан аурудың өзіне шыдамдылықпен қарауды шақырып жатыр егер оған шыдамдылық танытпай өз өзіңе қол жұмсасаң онда сен тозақсың деп және пайғамбарымыздың тағы бір хадисінде айтады кім қандай өліммен өлсе сол нәрсемен яғни өз өзіне қол жұмсап бір темір тығып алатын болса басқа нәрсе жоғарыдан құлап өлетін болса қияметте сол нәрсені қайта қайта қайталаумен болады дейді оған жаңағы биіктен қайта қайта құлаумен өзін азаптайтын болады жаңағы өзіне темір тығумен өзін солай тозақта азаптаумен болады дейді яғни бұл адамның жаңағы мына дүниеде рухани аштықтың себебінен осы жағдайға ұшырайтын болса ақыреттегі жағдай осы екендігін айтады жаңағы сөзіңізді тұздықтай келген кезде абу харадан жеткен хадисте пайғамбар м жаңа сіз айтып отрсз ғой ә, кімде кім әдейі таудан құлап өлсе мәңгі бақи тозақтың отынан төмен қарай өзін құлатып азапталады дейді кім әдейі у өлсе ол мәңгі бақи тозақта қолынан сол уды алып ішіп оттың ә, үстінде асып кім өзіне жаңағы сіз айтқандай темірмен өлтірсе мәңгі бақи тозақта сол темірмен өзін азаптайды деген екен енді алмас мырза келесі сұрақ өзіңізде енді осы қаншалықты қауіпті деген айтып жатырмыз ғой ертең не күтіп тұрғанын айтып жатырмыз енді бұның себептері туындау себептері қандай ең жиі кездесетін себептеріне тоқталсаңыз иә енді мынау кеше ғана гoглдан қарап шықсам қандай себептер бар деп тағы да біреулер жаңағы ішіп кету дейді біреуі қарызын төлей алмай біреуі ажырасу біреуі тағы та, та, басқа шындығында ол себеп емес ол салдарлар ғана себеп ол кішкене тереңде жатыр ә, жалпы қарайтын болсақ үш топқа бөлнді себебін ә, енді психологтардың зерттеулері бар ең бірінші мынау бала әлі жаратылмай тұрған кезде мына дүниеге келмей тұрған кезде сол кезде анасы арқылы берілуі мүмкін ол былайша біз ә, ген арқылы ген арқылы ген мысалы анасы балаға ыыы болды сол кезде ол баланы қаламаса қатты қаламаса сол кезде ана балаға программа жазылып кетуі мүмкін бағдарлама ретінде а бала кейін туылады ана программа іске қосылуы мүмкін ондай да себебі алдырған баланы аборт жасаймын деген сияқты аборт жасаймындп ойлап жүрген болса иә бұл бірінші қол, себебі қар. құрсақта берілетін екінші себебі анасы сол балаға екі кезінде енді әртүрлі нәрсе болады ғой ыдыс аяқ сырласай тұрмайды, ұсырламай тұрмайды. Қа, енесімен немесе күйеуімен бір ііі ұрыс жанжал болған кезде өз өзіне қол жұмсау ойлары эмоциялары балаға да өтіп кетуі мүмкін бұл енді сол қалай құрсақта та беріледі ол программа. сондықтан болашақ аналар ыыы ә, бала көтерген кезде өзінің ойына жа, не бүкіл эмоциясын басқарған дұрыс сезімдеріне көңіліне сақ болу керек дейсіз ғой сақ болған дұрыс иә жақсы нәрсе ойлау керек жақсы нәрсе жақсы сөз сөйлеп баламен әңгімелесіп сонда бала онда ертең өзін жалғыз сезінбейді енді келесі туылғаннан кейін себептері туылғаннан кейін егер бала өзінің ата анасынан мейірім махаббатты ең болмағанда бес жасқа дейін көріп өспесе суицидке бару ықтималдығы жоғарылайды мм ең негізгі себеп жас жасөспірімдердің негізгі себебі өзін жалғыз сезінуі ғым өзін жалғыз сезінген бала ол жаңа ішіндегісін айтатын адамды таппай қалады ғой таппайды ол ата анасы айтайын десе жоқ дейді мұғалімге барса жоқ ана жаққа барса жоқ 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 ал одан кейін келесі үшінші топтағылар бұл енді өзі ыыы кәмелетке толған өзінің есін білетін өзінің жаңағыдай не істейтінін білетін адамдар бұның түпкі себебі мақсатсыз өмір сүру ғым. қайда бара білмейді не істеп жатқанын білмейді ө, сөйтіп жаңағыдай басына түскен бір ыыы әртүрлі ауыртпалықтар болады ғой содан жылдам шығу шешімі деп осы өз өзіне қол жұмсау деп ойлайды екен себептер осы жалпы үш негізгі себептер осындай неге топтасып тұр дейсіз ғой бәрекелді енді мынандай нәрсе бар екен да жаңағы өзіңіздің сөзіңізде мынандай қорытындыға келдім да яғни ә, адамның ыыы ә, былайша айтқанда рухани ашығуы иә сол рухани ашығы, уайымға салынуы басқа бәрі енді мысалға адамда рухани аштық болмаса ол уайымға онша мұнша ұрысқа сына бермейді ғой енді адам рухани бай адам да шынымен де яғни имани бай адам сол имани әлсіреген кезде жаңағыдай себептерге тез бой алдырып қалатын жағдайға ұрынатын болады иә бәрекелді енді ә, тағы бір сұрақ бақытжан аға ә, көп адамдар жаңа айтып жатсыз ғой енді ә, не күтіп тұрғанын айтып жатрсыз өмірдің қиындығынан ә, ыыы осы ә, арқылы өмірдің қиындығынан құтыламын деп ойлайды осыдан ә, басқа жол жоқ міне осыдан кейін міне құдай қаласа біреулерді мысалға бір қарыс тіреуі мүмкін немесе оған жаңағыдай ыыы ә, ерексіп хабарласуы мүмкін ә, соңына түсуі мүмкін эмоцияық әсер мүмкінқы қысым болуы мүмкін сондай жағдайда ол адам енді мен осыдан өліп құтылайын деген сияқты жол іздейді ғой енді осы адам шынымен құтылып кете ма одан жоқ одан құтылатын жол ол емес өйткені бұл одан да көбірек артына проблема қалдырады артына одан да көбірек ата анасына қиыншылық ә, егер ол отбасылы болған болса бала шағасының қиналуы одан кейінгі әкесіз өмір, көдің өмір, көдің өмірдің қандай қиыншылық екенін ол сезіне алмас бірақ одан да бетер үлкен ауырлықтар қалдыра береді сондықтан да мынау атам қазақтың ә, жақсы бір сөз бар балаға бата берген кезде сегіз қырлы бір сырлы бол дейді яғни жан жақты болу мм кез келген мысалға біз жаңағы ы ә, алмас бауырымыз айтып жатқандай ә, бір қиыншылық келсе содан осы ғана құтқарады деп ойлаймыз дейміз ғой жоқ ол емес кез келген қиыншылықтан шығатын жол бар мысалға мынау ағылшындарда да сонау сексенінші алпысыншы жылдарда осындай жағдай болған екен суицидке көп барған сонда не істеген олар көшедегі афишадағы жазуларды өзгерткен екен мм мынау ә, түннельде туфикке келіп тірелсе ана ары қарай жол жоқ деген жазуды алып тастап айналып өтетін жолды іздеңіз деп қалдырған қараңыз сонда осы бір ауыз сөзді өзгерту 60% процент суицидке жаңағы азайтқан төмендеткен екен яғни біз кез келген мәселені қараған кезде оның шығатын жолы басқа жолын қарауымыз керек мысалға айтайық жаңағы қиналып келе жатқан осы мәселеден шығатын жол жоқ деп келе жатқан адам ана жазуды оқиды ары қарай жол жоқ деген оны өзінің жаңағы әлсіреп келе жатқан ойындағы мәселемен салыстырады да менде де басқа жол жоқ дейді м ал егер де жаңағы екінші жағдайда қиналып келе жатыр ол ары қарай айналып өтетін жолды іздеңіз басқа шығатын жолды іздеңіз ол иә yeah, ондай ба сол кезде ол ойланады е, неге мен бұған осы жағынан келіп тіреліп қалдым міне ол кезде осы кезде қазақтың жаңа сегіз қырлылық мәселесі жан жақтылық мәселесі келіп қосылса біз кез келген қиыншылықтан шығамыз мысалға айтайын жаңағы біз мен имаммын Ә, иманнан басқа жол жоқ маған иман болмасам бітті мен ары қарай күн көре алмаймын деген нәрседен аулақ болуым керек мм өйткені ә, қандай жағдайлар болып жатқанда да мен оған жан жақты дайын болуым керек кәсіпті кез, кез келген нәрседе иә кезлен жан жақтылық деген яғни сегіз қырлы бір сырлы бол деп балаға бата берудегі мәселе осы өзіңді бір нәрсемен ғана тығырыққа тіреп тастамай кез келген тығырыққа тірелген кезде шығатын басқа жан жақты жолдарының бар екенін баланың санасына сіңіру осы өз кішкентайдан солай тәрбиек кішкентайдан осылай тәрбиелеу керек бәрекелді тамаша ә, енді алмас мырза жаңа шет жағасын бастап айтып кеттіңіз енді мынандай сұрақ жасөспірімдердің суицидін зерттесе жаңа салдарын айтайықшы салдарының біреуі ә, ата анасынан алыс деген нәрсені айттық қой иә ата анасынан алыс ата аналарына сырын айтпайды айтпайды ә, ата аналары керісінше оларға үлкен жауапкершілік таратып жібереді иә yeah. немесе сырласпайды жұмыста әкесі де шешесі де кетіп қалған ол кісілердің түсінігінде баланың адам болуы деген ол жаңағы киімі бүтін болса қатарынан қалмаса астына машина мінгізіп қойсам қымбат телефон ұстаса деген сияқты yeah. ал енді жүрегіндегі жаңағы мәселелер оның шынайы жаңа, қиналғаны басқасы оның бәрі әке шешенің ойынан тыс жақта қалып қалып жатыр енді осы нәрселер суицидке әкеліп жатыр деген қорытындыға келіп психолог мамандар әлемнің енді осы тұста ата ана мен баланың арасын енді қалай жақындатамыз осы қашық, қашықтықты жақындатудың қандай жолдары бар иә ата аналар не істеу керек дейсіз ғой mm -hmm. балалардың арасында байланыс орнату үшін mm -hmm. алдында бір кісі болды менде ә қателеспесем бес алтыншы класс оқу керек сол ө, бір түрлі суреттер сала бастапты сондай өз өзіне қол жұмсап жатқан басын шауып жатқан өлтіріп жатқан сондай сурет сосын мектеб, мектебімдегі мұғалімі сабақта отырып сала беріті сондай суреттерді мұғалімі көрген сосын ары қарай ыыы жаңағы мұғалім айтқан ата анасына айтыңдар немесе тағы тағы басқа психологқа барсын дегендей сөйтіп келіп отыр енді маған <ган> бұл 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 ненің б бұл, бұл баланың белгісі мынау су суицидтің алғашқы белгілері бұл <ган> ол ол баламен дереу жұмыс жасау керек деген сөз ыыы сонымен жемен жаймен баламен сөйлестім анасымен сөйлестім түпкі себебі балада емес анасында болып шықты анасы мүлдем баласына махаббат бере алмайтын болып шықты <ган> ал ал бала э, жас кезінде әкесінен айырылған екен сол әкесінен айырылған кезде оған қатты психологиялық соққы болған балаға содан ол ыыы ә, былайша айтқанда есінен танып қалған сол кезде балаға көб, көбірек мейірім махаббатты беру керек әкесінен нені орнын толтыру керек қой енді иә yeah. ана әкесінің орнына ана да әке болады ғой кейде соны толтыра алмаған yeah. болып тұр иә yeah. yeah. енді ол бір бөлек мәселе әкенің орны ә, жаңағыдай тағы мысалы әкенің орнын басатын адам іздеу өйткені ер балаға ер адам ғана тәрбие бере алады бірақ тәрбейді. ананың тарапынан ана, анасының тарапынан мейірім махаббат берілу керек мейірім махаббатқа ы ә, бала соны алмаған м өзін жалғыз сезініп жүр а, сол белгілер сөйтіп жаймен жаймен анасына үйреттім құрметті ата аналар ең бірінші сіз балаға махаббатты беру үшін алдымен сіз өзіңізге махаббатты беруіңіз керек өйткені мен өзімде жоқ нәрсені балаға бере алмаймын сонда жаймен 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 сіз өзіңізді ыы ә, әр адамды бір ыдыс деп санасақ сол ыдысқа махаббатты құйған сайын мейірім махаббатты құйған сайын ол тасиды тасыған кезде ол балаға да беріледі еріне де да беріледі бәріне бере бастайды қоршаған ортасына да yeah. иә мәселе осында болып тұр ғой түсіндіңіз hmm. ба өйткені ата ананың өзі өзінің ата анасынан мейірім махаббат ала алмаған hmm. өйткені әрбір ата ана өзінің білгенше көргенше тәрбие береді сол себепті ең бірінші орында баланың мәселелері баланың мәселелері мынау он төрт он жасқа дейінгі бүкіл мәселелер ол ата анадан түпкі себебі құрметті ата аналар бүгіннен бастап өз өздеріңізге мән беріп өз өздеріңізді жақсы көруді үйреніңіздер сонымен бірге жәймен жаймен баламен байланыс орнату керек мысалы ең болмағанда үш күнде бір рет бір дастарханға жиналып ыы ә, телевизорды өшіріп телефонды өшіріп әңгімелесу керек кім қалай әзілдесіп кімде қандай бүгін ә, не болды ә, кім не істеді ә, мысалы бір әңгіме басында қиын болуы мүмкін е болмаса бір мақал мәтел жаттап қанекей кім осы мақал мәтелдің мәнін ашып береді қазір мен сендерге жұмбақ жасырамын кім осы жұмбақты жауабын айтады сөйтіп жаймен баламен, баламен баламен тек ойын арқылы ғана байланыс орнатасыз м hmm. үреймен қорқынышпен тағы тағы та, жоқ баламен байланыс орната алмайсыз баламен тек ойын арқылы байланыс орнатасыз бірге машинамен ойнаңыз ыыы бірақ оны жасау керек әрине okay. қазір уақыт өте тығыз білемін энергиямен әбден жаңағы жұмыстан шаршап келеді бірақ сіз міндетті түрде егер бүгін оған мән бермесеңіз ертең ол қисық болып өсіп кетеді Сөзіңіз тоықтыра кетсек жаңағы айтып отырғаныңыздай бізде қайсымыздың басымызға бір қиыншылық келсе біз өзіміздегі сол қиыншылықты уайымдаймыз яғни yani өзімізге бірақ біз баланы бала деп мән бермей қаламыз да бірақ ол бала да сол ата анамен бірдей сол қиыншылықты сезінеді сол hmm. сезінген кезде керісінше ата ана сол балаға сол қиыншылықтан шығатын жолды көрсетудің орнына біз өзіміздің уайымымызбен болып кетеміз мхм өзіміздің ғана қара басымызды ойлап осыдан бала сезбейді деп қаламыз да бірақ бала ата ананы жақсы сезінеді мына жаңа алмас бауырымыз дұрыс айтып отыр сол кезде қандай баста қиыншылық келсе де біз баламызға уақыт табуымыз керек Келет өкінішке орай қазір жаңағы біз ненің жаңағы сыртқы құндылықтарға мән беріп кеттік баламыздың қарын тоқ болса екен деп жаңа күндіз түні жұмыстамыз кешке келген кезде балам сұрақпен келеді әкешім мынандай бір сұрақтың жауабын таба алмай жатырмын «Э, е балам мен шаршап жатырмын басымды қатырма шешеңнен барып сұрашы дейміз шеше байыстан сұраса да айтады е сендердің тамақтарыңды жасаймын үйтемін бүйтемін деп мен де шаршап өлейін деп тұрмын миымды ашытпашы дейді сонымен ол бала оның сұрақтың жауабын көшеден іздейді міне осы көшеден іздеген кезде біз алла нәсіп етіп бір жақсы адамға кездесіп қалса сол кезде жақсы қазақ сондықтан айтады балаң өссе баласы жақсымен көрші бол қызың өссе қызы жақсымен көрші бол яғни yani, өзің жауап бере алмай жатсаң жаңағы көршінің баласымен ойын кезінде сұрасаң жақсы қыз жақсы бала ол баланы жақсыалып кетді иә дұрыс барт сілтеп жібереді яғни осы жердегі біз жаңағы ерінбеуіміз керек қанша шаршап тұрсақ та баланың мәселесін алдыңғы орынға қойып ол баламызбен сөйлесіп тілдесіп қазақ айтады ғой бес жасқа дейін баланы патшаңдай он бес жасқа дейін құлыңда жұмса дейді яғни оны жұмыс істеуге тәрбиеле он бестен ары қарай уже досыңдай көр дейді, дейді. Hmm. онымен дос бол сырласып досың оның ешкімге айта алмаған нәрсесін саған келіп айтатын және да балаға сыртқа қарай емес үйге қарай жүгілетін жағдай жасау жылулық орнату бала мысалға қарап тұрсаңыз ана беспризорниктер дейміз ғой енді қараусыз қалған балалар жаңағы милицияларда тіркеуге тұрған балалардың бәрінен сұрасаң үйде барғым келмейді дейді Үм. әке шешем ұрысып жатады арақ ішіп басқа жағдайларды айтып жатады енді сол нәрсені қойып үйге келген кезде әке бері шеше қойды, yeah, әке шеше бір бірімен күліп сөйлесіп отыратын болса әке шешеден жылу тарқап тұратын болса бала көшеде жүрмейді ол Үм. үйге қарай асығады ата ананың қасында міне осындай үйге жылу орнатқан отбасындағы балалар жаңағыдай жамандықтарға бармайды яғни үйдегі жылу міне осы нәрсені біз басты назарға алуымыз керек біздің басымызда қандай жағдай болса да бола берсін қиыншылық оны шығып шешім бол бар нелерді жаңағы алла тағаланың мейірімі бар біз ол қиыншылықтан алып шығатын ол алланың уәдесі одан қорқатын түк жоқ біз қиыншылыққа өзіміз беріліп кетпей бала шағанда осы жолда жаңағы олармен дос болып оларға жақсылық жылулық үйде орнатып берсек міне сол баладан жамандық еш уақытта шықпайды бәрекелді бақытжан аға мынандай сұрақ біздегі тағы бір жасөспірімдердің арасындағы осындай суицид өз өзіне қол жұмсаудың мәселесі ерте жүктілік ә, аңдамай бағанаға басып қойып әлгі оттың үстінен ә, жүкті болып қалады әсіресе мынау оңтүстік жақ бұл құдайдың тағдыры болса керек мына ыстық жақта ерте пісетін сияқты тез жетіледі қызда да бала да ә, жеміс ерте пісетін сияқты сөйтеді да осы нәрсе орынып қалады сөйтеді да басқа жол таппай өз өзіне қол жұмсайды өйткені масқара болдым қоғамға деген сияқты баланы қай жаққа деген сияқты осы жағдайда енді ата ананың қоғамның орны қандай болу керек осының қалай алдын аламыз енді Ө, жаңағы басында айттық қой имандылық бірінші орында адам ең бақытты адам ол иманды адам жаңағы хадиске ә, құрандағы аятта келеді жүректер алланы еске алумен тыныштық табады дейді иә сол алланы яғни осы жүректерді тыныштандыратын нәрсе алланы еске алу болатын болса сол алланың бұйрықтарын бала кезден қыздарымыздың санасына сіңіріп өссек яғни өзіңе харам болған еркектермен қол ұстасудың өзі күнә ал ол күнәнің зардабы қаншалықты екенін баланың санасына кішкентайынан құйып өсіретін болсақ бұл бала қандай қиыншылық жағдай болса да оған бармайды неге өйткені ол сезінеді ол біз жаңағы алланың мейірімімен баланың жүрегіне салғанымыз сияқты ә, сол алланың мейірімінен жаңағы бұйырған нәрсесін орындамай қалсақ алланың да жазасының бар екенін жайлап ол баланың санасына сіңірсек ол мұна дүниедегі жазадан қорықпайды адам өйткені мына дүниедегі жаза ол уақытша қарап тұрсақ мына шығыста мынандай бір даналық бар кез келген шикі өнім отқа бір түсіп шыққаннан кейін пайдалы бір нәрсеге айналады дейді мысалға алайық темірді отқа қайнатып жа, қыздырғаннан кейін одан небір жаңағы қылыш жасаймыз басқа да небір қоғамға керекті нәрселерді жасаймыз шеке етті де отқа бір салып шыққаннан кейін ол тәтті тамаққа айналады яғни мына өмірдегі сынақтар қиыншылықтар осы бізді жаңағы пісіріп жатыр деп сені баланың санасына сіңірсек яғни қандай да бір қиыншылық келсе ол сені керісінше жаңағыдай шыңдайды шыңдайды шыңдаған үстіне шыңдай түседі темірді жаңағы отқа салған сайын одан небір құнды нәрсе пайдаланған сияқты сен де қиыншылыққа төзімді болған сайын ертең қоғамға пайдалы бір тұлғаға айналасың деп баланың санасына осы нәрсені сіңіріп ол балаға жаңағы қиыншылықтар жаңағы не зина деген нәрселерден аулақ болып жаңа сынақтарға төзімділікті тәрбиесін санасына сіңірсек бұл мә... мәселе бұл өзінен өзі жаңа статистикадан да түсіп қалады бұл жаңа статистика деген нәрселер жаңа сөздік қордағы барлығы бұл сөздегі бар нәрселер егер мына имандылық жүректе болатын болса бұның өзінен өзі қоғамнан қалып қала беретін нәрселер болады. сөзіңіз аузыңызда менде бір ұстазымның айтқан есіме түсіп отырды егер балаңды үш нәрсеге үйретсең балаң жаңағы жалпы кінәлі істерге аулақ болады деген м біріншісі сен жаратқан бір алла деп үйрет дейді екіншісі сен қайда болсаң да алланың назарындасың алланың назарындасың қайда болсаң да көріп тұр үшіншіден сен жақсылық істесең сыйлығын аласың жамандық бар үш нәрсені үйретіп қойсаңыз дейді балаңыз әрдайым бір бір енді мотивация бір жағынан жақсылық жасауға иә құдай тағала береді маған ал егер енді шалыс басайын деп тұрған кезде оппо менің әкем айтқан еді ғой кезінде дұрыс өмір сүрудің қағидасы ғой сонда иәреме қой деп жаңағыдай өзін тыяды деген ұстазыдың айтқаны есіме түсіп отыр жақсы мынандай сұрақ енді алмас мырза әлгі дүние қарап тұрсаң бір кең сарай сарайға көзім талды қарай қарай тағдырмен тәңіріңе жала жаппа өзінен ер жігіттің бақпен талай дейді баяғыда и yeah. ақындар сол сияқты әлгі кейде адамдардың өзінен кететін біраз проблемалар мысалы адам арақ ішеді де әйелін ұрады сөйтеді де әйелі кетіп қалады сөйтеді де әйелім кетіп қалды деп өзіне қол жұмсаған адамдарды білеміз и иә мысалға да өз арақ ішеді бір жұмысын неғып қалады да сөйтеді де мені жұмыстан шығарып жіберді деп уайымға түседі сөйтіп өзіне қол жұмсайтын адамдар кейде бала да сондай болады тәртіпсіздік істейді ата ана соны жазалайды сендер мені жазаладыңдар деп жаңағы өз өзіне қол жұмсайтын балалар бар енді ә, осы осындай жаңағы ә, жас қоғамға өкпелеп ә, немесе жаңағы ә, әке шешесіне өзін дәлелдеу үшін олардың назарын аудару үшін немесе оларды азаптандыру үшін қинап қойды сөйтеді деген кейде мен өлгеннен кейін енді көреміз сендер енді қиналасыңдар деп соларды қинау үшін соларды азапқа салу үшін өз өзіне қол салу фактілері тіркеледі екен енді енді осындай ойда жүрген азаматтарға қандай ақыл кеңес айтар едіңіз Үм. не істейміз не істеуге болады дейсіз енді қараңыз бұл жерде ә, жас балалар ә, деп алсақ та болады сосын жаңағы одан үлкен кісілер еді қой, ғой отыз қырық жастағылар енді жас балалар ең бірінші әрбір бұл жерде мынау мынандай бір дүние бар адам білмегеннің дұшпаны дейді білмегеннің дұшпаны білмеген дұшпаны деген сөз ең бірінші адам өзін білмейді өзін толыққанды танымайды мм осы жерде кетеді біз көбінесе тіпті отбасыда отырған кезде біздің әңгімеміз сыртқа бағытталған көрідер ма да, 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 да. -ті, ә, көршінің баласы не істеп жатыр көрдіңдер ма анау не істеп жатыр көрді ма сөйтіп жатыр д иә тіпті алдында бір жігітпен сөйлесіп қалдым ыыы менің әкем звондайды дейді өзім осындай алматыда кәсібі бар қарамайсың ба ана көршінің баласы пәленшенің пәленшенің баласы ыыы ә, үй салыпты а сен сенің о жерің қа, қай жерің кем одан қарамайсың ба ана бір ыыы ә, ұл машина әкепті. сен неге сондай емессің деп ана ішіндегі шерін айтып маған түсіндіңіз ба ыы әне ата фокусы сыртта әрдайым сөйтіп балаларды енді олардың позитивті м ниеті баланы тәрбиелеу ғой мхм идеал қылып біреуді шығару ал бала оны былай түсінеді мм ата ана менен гөрі ананы жақтап жатыр мені жер қылып кемсітіп жатыр деп қабылдайды сөйтіп бала не қылады бала алға қарай жылжудың орнына керісінше артқа қарай кете береді ерексе бастайды ой қайта ерексе бастайды mm -hmm. содан туындайды ал mm -hmm. ертең мен көрсетемін сендерге дегендей дейді. мен не mm істесем -hmm. де саған жақпайды екенмін деиә ақыры мен жақпаймын менің жақсылығымды mm -hmm. көрмейді yeah. ендеше ііі ә, көрсетейін yeah. деген сияқты иә yeah. себептері осындай түрлі болады бұл бірінші екінші ыыы ә, мынау адам адам өзін танымағаннан кейін өзіңді танысаң құдайды танисың дейді ғой жалпы икенн жақсы тан, тан, тани алмағаннан кейін автоматты түрде сондайға ұшырай бастайды ііі біріншіден көп ата аналар мен зерт, жаңағы зерттеуім бойынша көп ата аналар баланы мына өмірде жүзуді үйретеді яғни ақша табуды өмір сүруді көруді тағыт -та, а бірақ қай бағытқа жүзуді үйретпейді екен бала білмейді қайда жүзетінін ы ашық теңізге шықты болды ашық теңізге шықты иә ортада жүр жай ғана жүзіп жүр қай жағаға барады қай қай аралға барады білмейді сондықтан ата ананың бұл жердегі мақсаты баланы бойында қандай қабілеттер бар бір күні бір ата ана звондайды менің қызым дейді өте тұйық дейді қорқамын дейді ешкіммен араласпайды дейді а қызыңыз не бос уақытында немен айналысады десем сурет салады дейді суретін көрсетіңіз десем суреттері керемет суреттер енді тағы немен айналысады десем ютубтан анимациялық видеолар түсіреді екен мультфильмдер жасайды екен анимациялық мультфильм ютуб mm -hmm. каналы бар екен өзінің тағы ағылшын тілінде сосын мен сіздің қызыңыздың үлкен таланты бар бойында сіз соны ашуға тырысыңыз ол айтады да ол математикадан оқымайды анадан сабақтан үш ата ананың фокусы мүлдем басқа жақта м mm -hmm. минусын көріп жатыр а плюсын көрмейді а бала сосын жаста налады ана ішінде жанып тұрған нәрсені ата анасы су өшіріп тастайды да сосын бала ары қарай өмір сүруге деген несі өшіп қалады м сондықтан құрметті ата аналар бүгіннен бастап балаға мән беріңіз неге қызығады не нәрсені ұнатады сол ыы иә бағыттаған дұрыс керек емес анау мынаның бәрін мысалы егер бала қазақ тілден мықты ма қазақ тілге бағыттасын физикадан мықты ма физикаға бағыттасын бір күні тағы маған менің балам дейді үйде дейді ііі ә, а балам немерем деді ыіі ә, мынау шампуньдарды бір біріне қосып м ана тесіп ана бір біріне ана тура химиялық реакцияны жасайды дейді де енді мм қазір үйде қамайды анау басым жойды десек бір нәрсемен араласып кеткен өйтіп кеткен бүйтіп кеткен сосын мен айттым сіз балаңызға жақсы бір химия сабағын беретін мұғалімді завод ашайын деп жүрген жалғыз таңдаңыз иә сол сол мұғалімге апарып тапсырыңыз үйде жасағанша сол жақта жасасын үйретсін мүмкін ол ұлы химик болатын шығар болашақта әлбетте ол ол генде бар шығар кім біледі иә иә міне яғни екінші ата ананың назары фокусы баланың қандай артықшылығы бар соны анықтауға жұмсаған дұрыс енді үшінші үлкен кісілерді алайық енді бұл баламен мәселелер үлкен кісілер ең бірінші мынаны ұғып дұрыс адам табиғатында бар асығыстықпен шешім қабылдау білмеймін ыыы қателеспесем әнбия сүресінің отыз жетінші аятында ма мен алдында бір зерттеген болатынмын сонда жазылған адам жылдамдықтың тездігінен жаратылған дейді адам асығыс жаратылған иә адам асс асығыс жаратылған яғни оның табиғатында бар асығыстық ыыы бір басына мәселе түсті содан тез шығудың жолын іздейді осы сәтте мысалы ерлі зайыпты ұрысып қалса болды ажырасамыз дейді да жоқ ашу бар кезде эмоция бар кезде ешқашан ақыл болмайды сондықтан біз ақылды шақыруымыз керек ақылды шақыру үшін біз эмоция тарағанын ашудың тарағанын күтуіміз керек қалай болса да содан кейін барып ақылмен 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 ііі ә, шешкеніміз дұрыс сосын жаңа жақсы айтып кетті ыыы ә, мына өмірді мен әрдайым айтып отырамын семинар трендтерде мына өмірді сіздер үлкен ретінде бо мектеп ретінде қабылдаңыздар бұл мектеп бұл мектеп әр әр күн сайын сіз сабақта отырсыз иә келесі енді келесі классқа өту үшін келесі сыныпқа өту үшін сіз Сынақтын? не тапсырасыз иә yeah, емтихан тапсырасыз немесе студенттер сынақ дейді зачет дейді сол зачетты сол сынақты тапсыра алмасаңыз қайттан келе осы классқа қалып оқи бересіз сол себепті сізге басыңызға түскен проблема немесе мәселе бұл құдайдың жіберіп жатқан өмірдің жіберіп жатқанын сабағы деп қабылдап осы нәрсе арқылы маған не үйретіп жатыр не үйретіп жатыр сабырлықты ма ақылды болуды ма әлде өз өзіңді зерттеуді ма әлде баламен қарым қатынас орнату әлде кәсіпкерлікті дамыту ма тағы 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 басқа сонымен сонымен жемен-жемен дамиды бәрекелді енді мынандай фактілер бар екен да ең көп себеп салдар дейміз ба жаңағы Салдар дейміз ба бес жағдай екен бірінші жағдай ішкілік наркотик тағы басқа жаман әдеттер қа екінші қарызға батқандар ә, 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 әке шешемен туысқандармен ұрысып түңілгендер ә, аурудың қатты сынағына тап болғандар және ажырасқандар негізі осындай бес топ адамдар жаңағы салдар осындайға ұрынғыш келеді деген енді осы жерде мынандай сұрақ туады ә, бақытжан біз ә, енді өмірде қиындықпен пен жеңілдік ә, биіктеу мен төмендеу ә, аштық пен тоқтық деген сияқты бір ақ пен қараның ортасында өмір сүріп жатырмыз өмірдің заңдылығы да өз бары да сол өзі енді кейбір кісілер осы өмірге деген дұрыс емес түсінігінен өмірге деген дұрыс өмір үнемі тек қана жақсылықтардан тұру керек сияқты кейбір адамдар үшін тек қана жеңілдіктерден әлгі стив джобстың керемет сөзі бар екен мен дейді ең еріншек адамдарға ең қиын жұмысты тапсырамын депті да неге десе олар оңай жол тауып алады депті да он. бір оңай жолын іздеп тұрамыз бірақ дегенмен өмір деген бәрібір жерден оңайдан келе бермейді оңай жерде нан жоқ дегендей бағана бірақ осы өмірге деген дұрыс емес көзқарастан адамдар осыны мойындай алмай неге бұлай болады бұлай болмау тиіс қой деген дұрыс емес түсініктен де өз өзіне қол салуға баратын адамдар болады екен енді осы жерден сұрақ сізге жалпы өмірдің мәні мен мағынасын адамның өмірге келгендегі мақсатын бір түсіндіріп өтіңізші енді мынау өзіміздің түсінікпен айтатын болсақ кез келген бір нәрсені жасап шығарсақ соның қасына түсінбейтін адамдар үшін кітапшасын қоямыз яғни кез келген бір техника бірдеңе жасалынса оны қалай пайдалануды білмейтін адамдарға бір кітапшасымен тұрады тура сол сияқты алла тағала бізге өмірді берді сол өмірді қалай сүруді білмейтін адамдарға қасына кітапшасын қосып берді құран деген сол құранда алла тағала айтады мен адамдар мен жындарды өзіме құлшылық үшін жараттым дейді яғни бұл құлшылық үшін деген сөз барлық дүниедегі тіршіліктегі жаңағы ауыртпалығын да қиыншылығын да аллаға тапсырып қою оның шешімі аллаға тәуекел ету тәуекел түбі желқайық өтесің де кетесің деп қазақ бабамыз аталарымыз айтып кетті ғой яғни өмірдегі жеңіл нәрсе ана ә, қытайдың бір даналығы бар екен ғой қандай да бір қиыншылықтың шешімі жоқ болса оны уайымдаудың керегі жоқ дейді бәрібір шешілмейтін нәрсе оны уайымдаудың керегі жоқ ал егерде қандай да бір қиыншылықтың шешімі болатын болса оны да уайымдамай қой дейді әйтеуір шешіледі екен ғой яғни қандай да бір қиыншылықтар келіп жатса осы нәрсе біз оны уайымдамай аллаға тапсыру аллаға тапсыру аллаға кімде кім ісін аллаға тапсырса ол ең бақытты адам өйткені біз адам баласы мысалға қарап тұрсақ кейбіреулер күндіз түні тыпырлап жұмыс істеп бі жатады бірақ жұмысында береке болмайды кейбіреулер миллиондап ақша тауып жатады табысында береке болмайды кейбіреудің жүз мың айлық алып отырғаннан керісінше жаңағы миллиондап тауып жүрген қарыз сұрап жүреді қарызға бер mm -hmm. неге берекесі жоқ өйткені ол аллаға тапсыра алмай жатыр ісін mm -hmm. аллаға тапсырған адамда аз тапса да дүниесінде береке болады иә yeah? қазақтың мына бір жақсы сөзі бар ғой нені ит сегіз туып ешкіден аспайды ешкі егіз туып қойдан аспайды дейді mm -hmm. қарасаңыз сегіз деп күшіктеп жатыр иттер бірақ берекесі жоқ берекесі жоқ болғандықтан ол ит қойдан асып кете алмайды қой байғұс жылына бір рет қозылы ватыр оның миллиондап жаңағы миллиард құрбандыққа да шалынып кетіп жатыр қонақ келсе тағы кетіп жатыр бірақ алла береке берген қойдың саны жеткілікті қаншалықты қит бағып жүрген ешкім жоқ иә сондықтан аз берсе де алла тағала берекесімен берсе осыны алладан сұрақ. бірінші бисмиллясіз басталған яғни алланың атымен басталмаған істе береке жоқ дейді пайғамбарымыз яғни қандай да бір істі бастаса соны алладан берекесін сұрап бастаса сол кезде ол адамның басында қиыншылық болмайды мына шығыстың даналығында бір жақсы сөз бар не дейді ауыр еңбек деген нәрсе жоқ дейді ауыр еңбек деген нәрсе уақытысында жасалынбай қалған жеңіл жұмыстардың жиынтығы дейді Қау. яғни кез келген жұмысты кез келген өзіңнің шаруаңды уақытысында тындырып тастасаң уақытысында атқарып тастасаң оны кейін қиыншылығы болмайды мысалға айтайық жаңағы мектептің оқушы кезінде мектепте ұстаздың берген тапсырмасын берген уақытында орындап оны сол қайталап тапсырып жүрсең ертең 11 бірінші класста ентға дайындалу керек еді деген проблема сенде тұрмайды м сенде жаңағы 11 жыл бойғы жинақтаған білімің бойында тұр Үм. оны уақытысында аз кезінде жинақтап алып алғансың ал енді сол аз кезінде мән бермедің жүрдің жүрдің 11 бірінші классқа келді О ертең ент уже бірыңғай тест тапсыру уайым қайғы, қайғы қиыншылық анадан қалай шығамын одан құлап қалсам әке шешемнен таяқ жеп қалмаймын ба басқа осы уайымдарға кетеміз да бірақ соны уақытысында аз кезінде атқарып тастаған болсақ соңында қиыншылығы жоқ яғни кез келген істі бірінші аллаға тапсыру содан кейін ертеңге деп қалдырмау бәрекелді осыны уақытысында орындау әлгі жаңа сөзіңіз керемет айтып отырсыз ғой шығыста мынандай да бір керемет қалыптасып кеткен бір нақыл сөз бар екен да егер ә, қатты дауыл тұрса оған қарсы қытай қорғанын соғудың қажеті жоқ дейді Қым. оған желдермен соғыңдар да тиімді жаққа пайдаланыдар тиімді жаққа бұрыңдар дейді да жаңағы алмекеңді айтып отырсыз ғой енді алмас мырза тағы бір сізге сұрақ бақыт деген не оған қалай қол жеткіземіз және мына қиыншылыққа ұшырап жүрген адамдар біз бақытты сезіне алмаймыз деп ойлайды екен да ол сезіне ала ма мысалы осыған тоқталсаңыз ы шынымен де бақыт деген біздің танымымызда бұл ыыы ә, жан мен тәннің үйлесімділігі дейді гармония uh. жан мен тәннің гармониясы ыыы яғни жүрек тыныштығы былайша айтқанда біздерше айтқанда ыыы иә шынымен адам егер басында проблемасы бар анаусы бар мынаусы бар және оның шешу жолдарын таппай жүрген адамдар шынымен де өзін бақыттымын деп айта алмайды өйткені оның фокусы осы дәл қазіргі проблемада тұр а, адамның фокусы назары Ө, проблемада тұрса ол нығмет дейміз ғой нығметтерді күнде беріп атқан дүние жаңағы қсқ мүмкіншіліктерді көре алмайды ол түсіндіңіз ба менің фокусым мәселеде тұр проблемада тұр ал одан да күшті мүмкіншіліктерді мен ол кезде автоматты түрде көрмеймін өйткені адамның миы мынау психологиялық тұрғыда бір мәселеде тұрса оның жанында тұрған мүмкіншіліктерді көре алмайды үлкен үлкен мөлшерді көре бұл бірінші енді екінші ә, мына мынандай сұрақты қоя беретін болса неге неге менде осындай неге мен ғана осыған тірелдім неге мен кедейде кедейшілікпен өмір сүріп жатырмын неге менің әйелім осындай неге менің балаларым осындай, неге неге менің әкем атам ә, анам осындай деген сұрақ бұл әрдайым тығырыққа алып келеді неге деген сұрақ тығырыққа қалып келеді м сондықтан м бұл неге деген сұрақты не үшін деген сұрақ қалдырған дұрыс не үшін маған осы проблема келді не үшін маған осындай бала берді мысалы да яғни автомат түрде осы сұрақтың жауабын іздей бастаған кезде а ендеше мен өзімді тәрбиелеу керек екенмін ғой баламды тәрбиелемес бұрын ыыы сол секілді да не үшін маған ата берді а болашақта мен осы ата жүрген жебген қателігін мен атана болғанда жібермеуім керек екен ғой деп осы не үшін деген сұрақты қоятын болса онда адам тығырықты тығырық ретінде емес проблеманы проблема емес мүмкіндік ретінде қарай бастайды ол жаңағ сіздің мысалыңыз бар ғой ұлыбританиядағы айтқан иә шығатын жол жоқ деген ауыстыру сол секілді не үшін деген сұраққа ауыстырған дұрыс яғни біреуді кінәлау емес кінәні өзіңнен іздеу мәселесін қарау яғни Өзің өзіңе кінәні біреу е неге анау неге мынау деп жаңа біреуді кінәләп жатамыз ғой өзіміздің нәпсімізді қорғау келген кезде бізден өткен адвокат жоқ қой жаңағы өз нәпсімізді қорғауда біз керемет адвокатпыз да ал енді біреуді айыптауға келсе бізден өткен прокурор жоқ қа, е бәрі неге осы маған жабылды деп біреуді кінәла яғни дұрыс айтып жатыр жаңағы біреуді емес бірінші өзімізден қарасақ сол кезде шешіледі енді келесі сұрақ бақытжан аға пайғамбарымызда саллаллаху алейхисаламның хадисі бар екен адамдағы адамның жаманшылығын дұғадан асқан қайтаратын нәрсе жоқ дейді адамға келе жатқан жаманшылықты ал адамның өмірін ізгіліктер ұзартады дейді жақсылықтар адам өмірін ұзартады дейді адам жақсылық адам ұзақ өмір сүреді деген сөз ғой енді енді ә, осы осы жерде сұрақ туадын кенеттен келетін өлім немесе бәле жала сырқат қауіп қатер деген сияқты нәрселердің алдын алатын ә, дұғалар бар ма немесе қалай дұға жасасақ болады со енді мынау бірде пайғамбарымыз саллаллахуей мешітке намаздан басқа бір уақытта кірген кезде бір кісінің мешітте отырғанын көреді содын ол кісіден сұрайды неге сен мешітте намаздан басқа уақытта отырсың басқа жұмысың жоқ па деген сияқты сол кезде ол кісі айтады мен сондай қатты қарызға батып қалдым м құтыла алмай жатырмын не істерімді білмей отырмын деген кезде пайғамбарымыз салл алам ол кісіге дұға үйретеді аллахым мені жаңағы уайым қайғыдан қайғы қасіреттен қорқақтықтан жалқаулықтан жаңағы сырттан келетін адамдардың жаңағы зиянынан сараңдық деген нәрселерден өзің ға, сақтай ға? көр иә yeah, сақтай көр өзің деп дұға жаса дейді hmm. және осын таңертең кешке айтып жүр дейді таңертең кешке осы дұғаларды айтып жүр дейді сол кісі біраз уақыт өткеннен кейін ә, жаңағы кісіні сол кезде айтқанын естіген кісілер айтады мен осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқан осы дұғаны бар уақытты айтып жүрдім қалай бұйырған болса солай мен қарызымнан да құтылдым қиыншылығымнан да құтылдым алла тағала менің өміріме береке берді дейді яғни yani, жақсы болды дейді да сондықтан міне осы нәрсе бірінші алла тағаладан біздің уайым қайғымызды шешіп беруін қайғы қасіретке ұшыратпауын яғни өзімізді сараңдық деген нәрселерден жалқаулықде нәрселерден жа сырттан келетін адамдардың зиянынан алла тағаладан пана тілеп тұратын болсақ алланың панасынан артық пана болмайды бәрекелді бәркелді мынандай ә, керемет сөз бар енді осы как раз тығырық деген мәселеге келіп тірелді ғой енді балғынбек ағамыздың мынандай керемет іыы ақынның ыыы айтыс айтқан бір үзінді келтірейін жас едік өмірге еркім бойламаған күн ертең не боларын ойламаған енді мені үш сұрақ мазалайды қайдан келдім не үшін қайда барам. жылдан есен шықсам да айдан аман қайдан келдім не үшін қайда барам алла маған сан жетпес нығмет берді соларды қалай дұрыс пайдаланамын қан қалмаса бойымда қайнамаған тән қалмаса азулар шайнамаған кімге арқа сүйеймін жәрдем тілеп тар кезде табаным табаным тайғанаған жан қалмаса жолымды байламаған шаң қалмаса көңілді лайламаған соққысынан өмірдің сынып кетпей қарсы тұрар қауқарды қайдан алам шүкір етсең батасың пайдад пайдаға одан күпір етсең күнә бар қайғы алладан келдік соған қайтушымыз не арқалап қайтасың ойлан адам деп әр адам өзіне есеп берсе әр адам Ә, осы алладан іздесе шешімді шариғаттан бағанағы қолданыс инструкциясы деді ғой әр адамның кітабы құраннан іздесе ә, болмаса жау өзіңіз сияқты мамандармен кеңес тұратын болсаыз ақыл сұрауға да ерінеді ғой ғо, кейбір адамдар немесе ақыл сұрауға қауқарсыз болып қалады ә, сол кезде көптеген мәселе шешіледі ғой деп ойлаймын енді ә, уақытымыз өз мәресіне жетіп қалды соңғы түйін сөздеріңізді айтсаңыздар алмас мырза әуелі өзіңіз мысалы осындай состояниеде отырған адамдар болуы мүмкін қазір осылай жағдайда соған байланысты өзінің соңғы түйін сөзіңізді айтыңыз сонымен бағдарламамызды аяқтайық иншалла ә, ең біріншіден ә, адам жалпы екі тип болады біріншісі мен дене рух менікі дейтін және ә, екінші типі ә, мен рух дене менікі дейтіндер проблемалар қай уақытта туындайды мен дене рух менікі дейтін этапқа немесе сондай көзқарасқа өтіп кеткенде туындайды сол себепті құрметті көрермендер сіз рухсыз дене сіздікі яғни бүгіннен бастап сіз рухани дүниеңізбен жұмыс жасаңыз сонда мынандай психологиялық анау мынау соққылар жай бес тиын болып қалады ол сізге әсер етпейді біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті рахмет сіздерге келгендеріңізге ыыы амандықта жолығайық құрметті. Телеку.